Балалар, біз ой өрнектер бейінде қандай ойдың түрлерін би қимылмен көрсеттік. Бірінші, қошқар бес, бітпес, қаз мойын, және де табан, құс тұмсық, құс қанаты, жарайсыңдар. Сосын су ирегі, жарайсың. Балалар, мен сендермен қызықты ойындар ойнағым келіп тұр. Ойын ойнауға дайынсыңдар ма? Иә, дайынбыз. Олай болса, бидай қалай өседі деген ойын ойнаймыз. Отырамыз. Күн шықты, егін пісті. Егінді оратын уақыт келді. Не боламыз? Комбайн боламыз. Тағы қайта алайық. Жаңбыр жауды, күн шықты, егін пісті. Егінді жинайтын уақыт келді. Не боламыз? Комбайн боламыз. Жарайсыңдар балалар. Балалар, қазір біз асықпен ойналатын қақпақыл деген ойынды ойнаймыз. Сендер асықпен ойнағанды жақсы көресіңдер ме? Иә. Олай болса, бұл ойында біздің ептілігіміз сыналады. Бұл ойын бірінші бір асықтан бастап жоғары лақтырып алақанмен қағып аламыз. Келесінде лақтырып қолдың сыртымен қағып аламыз. Қанеке, кім епті екен? Екінші асықты аламыз. Жарайсың. Жоғары көтеріп лақтырамыз, қайтам қолдың сыртымен қағып аламыз. Енді үшінші асықпен үш асықты аламыз. Қанеке, жоғары лақтырамыз, қолдың сыртымен қағып аламыз. Кімді епті екен? Жарайсың. Енді төртінші асықпен жоғары лақтырамыз, қолдың сыртымен қағып аламыз. Некемен қағып аламыз. Келесі. Екінші асық лақтырамыз, қолдың сыртымен қағып аламыз. Неге балалармен қағып аламыз. Ой, жарайсыңдар. Балалар, мамандықты қандай түрлері бар? Аспазшы, дәрігер, мұғалім, көмекші, диқаншы, мүсінші. Жарайсыңдар. Балалар, қараңдаршы, мен сендерге қызықты топты дайындап қойдым. Яғни бірінші диқаншы атамыз, екінші топ біздің қолөнерші әжелеріміз, үшінші топ біздің мүсінші әкеміз. Енді біз топ тасайық. Балалар, шашу қазақ халқының қуанышты сәттерде жасалатын дәстүрі. Шашуды қуанышты күндерде шашылады, иә? Ал енді бүгінгі сендер іс-әрекетте жақсы білім алуға дайынсыңдар ма? Иә, дайынмын. Шашу! Мен диқаншымын. Менің жұмысым жер жыртып егін егу көктемде. Халыққа астық өсіріп беру. Бидай біздің нанымыздың негізгі дәні. Бидайдан ұн жасалады. Ұннан мына жеп жатқан нанымыз жасалады. Бидай егу. Алдыменен мына жерді көктемде әдемілеп қопсытып аламыз. Осыны болғаннан кейін дәнді қолымызға алып, мінекей. Мына жердің жұмсатқан жерімізге әдемілеп себеміз бейтіп. Көріп отырсыңдар ма? Иә. Әдемілеп себеміз. Сеуіп болғаннан кейін оны топырақпен көрінбейтін бәрі көміп шығу керек. Шұқалап бір керке әдемілеп. Мінекей. Ол ашық қалмау керек. Ашық қалса шықпайды. Құстар келіп, мысалы далада егісте жеп кетеді. Сол үшін мынаны бір керке көмесінден бейтіп. Мінекей. Көрінбеу керек бейтіп. Әдемілеп жұмсақ топырақпен тегістеп. Осыны көміп болғаннан кейін су арамыз, су қойып мінекей. Лайдан. Көрдіңдер ме? Қарап отырыңдар. Жер салып, үйреніп істесеңдер, әр істің қиыншылығы жоқ. Оп-оңай бәрі мінекей. Бұны енді күнделікті қарап отырамыз. Мына топырақ құрғап кетпеу керек. Құрғап кетсе шықпай қалады. Күнделікті қарап отырасыздар. Сосын бірнеше күн өткеннен кейін өзі жердің бетіне көктеп шығады. Мынадай болып мінекей. Бәрекелді, жарайсыңдар не? Қолдан келіп жатыр енді. Бір көргеннен жасап жатсыңдар. Негізі сендерден жақсы диқан шығады деп ойлаймын мен. Жарайсың, бәрекелдім не? Енді суды құй. Жаңа сендер еккен
топырақ ол жай топырақ емес. Ол шылаушындардың өндірген қарашірік топырағы. Оны биогумус дейді. Қараңдаршы, мына таяқшаларыңды алып, алдарындағы топырақты ашыңдаршы, астында қызықты бір тіршілік иесі бар. Ашыңдар. Таяқшаларының ашыңдар, мінекей. Міне мынау шылаушындар, мінекей, қараңдар. Бұл шылаушындар көкөністің, жеміс-жидектің қалдықтарымен және көңмен қоректенеді. Бізге құнарлы топырағын шығарып келеді балалар. Бидайдан не алады екенбіз біз балалар? Бидайдан. Ұннан. Жарайды. Балалар, шылаушындар топыраққа қандай пайда келтіреді? Топырақты құнарлы қыла ма? Шашақ жасау үшін мындай Түрлі түсті жіптер керек. Және мындай қатты қағаз және қайшы керек. енді бірінші жіпті осы қатты қағазымызға 20-30 шақты рет орап аламыз. Сантиметр төмен тұсынан тағы да арнайы бір жіппен ораймыз. Сөйтіп мойын жасаймыз. Өздері олмайды. Бір тегіс етіп, бірдей қылып төмен жағын қайшымен қиямыз. Көріңдер ғой, е? Мінекей. Біздің шашағымыз дайын болды. Көрдіңдер ғой? Мінекей жаңағы жасалған шашақтардан біз осындай әсемдік беретін ұлттық мәні бар тұмарға іліп шығамыз жан-жағына, иә, мына шашақтарды. Көрдіңіздер ғой? Мінекей. Ал енді осы тұмарды киіз үйдің ішіне, қабырғаға, керегелерге ілуге болады. Балақайлар қарап жіберейік. Мінекей сөмке, мына торсық. Осы сөмке мен торсықтың жиегіне мынандай жаңағы іліп тігіп қоямыз. Көктеу тігіс әдісімен осы жиегін тігіп шығамыз. Иә? Көріп тұрсыңдар ғой, мінекей. Бір қабат қылып тігеміз. Ал балалар, егер ат ойлағанды жақсы көретіндер ме? Иә. Онда бұл аттың қалай жаталу жолдарын көрсетеміз. Және қолымды жатап үйренеміз. Мінекей, қолымда мынау тұрған ақ ұнтақ киіп деген. Осыны қалбырға өлшеп аламыз. Енді ұнтаққа ат мөлшерде су киіп, олар жайлап олар қолғайға. Енді мына дайын болған құйықтықты біз мына дайын артықтың қалбырына қаліпке құямыз. Енді қалыбымыз бірнеше уақыттан кейбеді, кеппенше күтеміз олар емес. Бұл кәліптен шыққан дайын артықтарды аламыз және байыппен алған артықтарды енді әртүрлі бояумен бояймыз, қалағанымша түрлі бояулармен бояймыз. Дайын болған артықтарымызды жаймен аламыз. Көрдіңдер ме онда? Иә. Қандай болып шыққан екен? Әдемі болып шыққан екен, әртүрлі бояймыз. Ой, тамаша шашағым керемет болыпты, тамаша екен. Тағы не жасадың? Иә, сөмкенің жиегін тігіпсің, иә? Керемет, өзгешелеп жасады өзі. тамаша. Сайда, сенің шашағың қандай түсте? Көк. Жарайсың. Тағы не жұмыс жасадың? Сумка. Сөмкенің жиегін тіктің, иә? Тамаша, керемет. Нұржайна, сен қандай бұйым жасадың? Көк. Бұл қандай бұйым? Аты не? Тұмар. Осы әсем қылып безендіріпсің, иә, тұмарды шашақтарымен. Осы тұмарды сен кімге сыйлағың келеді? Анама сыйлағым. Ой, жарайсың. Сөмкенің жиегін тіктің. Және де торсықтың жиегін тіктің, жарайсың. Құрметті балақайлар, мінекей біз
мынау өздеріңіз көріп отырғандай киіз үйіміздің керегесін осы мінекей балаларымыздың қыздарымыздың қолынан шыққан бұйымдармен яғни тұмарлармен әдемілеп безетіп қойдық. Қандай әдемі көрініп тұр, кәнекей балақайлар қараңдаршы. Әдемі ма? Әдемі көрініп тұр, сондай әсем. Балалар, бүгін сендер өте жақсы еңбек еттіңдер. Бірің диқаншы болып егін ектіңдер, бірің қолөнерші болып бұйымдар жасадыңдар, бірің мүсінші болып асық жасадыңдар, Балалар, сол сендердің еңбектерінің өтеуі ретінде мен сендерге қазақтың ұлттық тағамы құртты сендерге сыйлағым келіп тұр. Яғни ақ адал еңбектің сыйы құрт. Балалар, құрт батырдың азығы, білімді баланың марапаты. Адал еңбек еткен балаға ақ дәм. Қазақтың баласы құртпен қуанған. Құрт батырдың азығы, білімді баланың марапаты. Адал еңбек еткен балаға ақ дәм. Жарайсыңдар балалар. Сендер бүгінгі іс-әрекетте өте жақсы белсене араластыңдар, белсене қатыстыңдар. Сендерге рахмет.